Бүгін тағы бір таң атты. Алматыда әдемі ақ қар әппақ болып жауып тұр. Алматыдан әппақ сәлем жолдаушы, бұл студия 156. Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге студия 156-ның жүргізушілері Бауыржан, Майя және мен Нұрхан. Ардақты ағайын, ояныңыздар, бүгін өсі бір жақсы күн болайын деп тұр. Шынымен де далада шапалақтап қар жауып жатыр. Енді көңіл күйлеріңіз көтеріңкі деп ойлаймын. Ардақты ағайын, қазірден бастап оянып бізге хабарлассаңыздар болады. Тақырыбымыз супермодельдер, ал телефондарымыз 267-60-67 және 267-60-68. Құрметті достар, қайырлы таң, міндетті түрде хабарласыңыздар. Біз сіздердің қоңырауларыңызды қуана күтетін боламыз. Ал олай болса, біз бастаймыз! Сонымен, құрметті достар, тағы да қайырлы таң дейміз. Біздің сіздерге бүгінгі қояр сұрағымыз: Chocolife Me компаниясының қанша серіктестіктері бар? Енді жеңілдік болсын деп өздеріңізге үш түрлі жауаптың нұсқасын ұсынамыз. Біріншісі 2000-ға жуық, екіншісі 5000 және үшіншісі 8000-нан асады. Ойланып көріңіздер, бізге хабарласыңыздар және де сіздерге арналған біздің бір керемет сыйлығымыз бар. Ол сыйлық әрине екі адамға арналған. Екі адам емес, тіптен 8 адамды ертіп барсаңыз да болады. Караоке клубқа сіз барып 2 сағат көлемінде ән салып, жақсылап демалып қайтсаңыз болады. Бұл Chocolife Me-дің ұсынған сіздерге сыйлығы болады. Ал біз енді бүгінгі күнге тиесілі бір тарихи оқиғаларды шолып өтейік. Бүгін, Нұрхан, халықаралық құшақтасу күні екен. Онда неғып тұрмыз? Бұнда береке жылына 4 рет аталып өтіледі екен. Мен қуаныштымын. Рахметке. Сонымен бірге бүгін Чикаго қаласының іргетасы қаланған күн. Шамамен 1833 жылы бұл қаланың іргетасы қаланды. Ал қалаушы ретінде тарихта қалған француз азамат Жак Маркет. Енді бүгінгі таңда Чикаго қаласы ақштың ең ірі қалаларының үштігіне кіреді. Және Чикаго десе, менің ойыма келетін бірден бір ұғым бұл әрине мафия. Чикаго мафиясы. Ол әрине түсіріліп жатқан фильмдерге байланысты деп ойлаймын. Өйткені Чикагоны көрсетсе, ылғи да осы мафия дегенді көрсете береді. Жақсы. Әдеттегідей тағы да туған күн иелеріне кезек берейік. Бүгін қазақстандық жас сценарист, режиссер Фархат Шәріповтің жеке меншік мерекесі, яғни туған күні. Оның көрерменін тапқан керемет жұмыстарының бірі ол «Сказ о розовом зайце» деп аталады. Бұл фильм көрерменнің көпшіліктің назарына жол тауып, олардың әрине көңілінің төріне орын алған фильмнің бірі деп айтсақ болатын шығар. Тағы бір туған күн иесі бұл Iron B жанрының қаншайымы болып табылатын Бейонстың жары, рэп оқитын әнші Джей-Зи. Мінекей, Джей-Зи де бүгін өзінің туған күнін атап өтіп жатыр. Енді Джей-Зиге қатысты айтатын болсақ, ол ақштағы ең бай әрі барлық туындыларда хитке айналдыра алатын бірден бір адам, рэп оқитын әнші. Сондықтан да біз мінекей өздеріңізге осы туған күн иелерін осындай ақпарат берудеміз. Қарадан шығып сахнаның қақ төрінен орын алған танымал модель Тайра Бэнкс бүгін өзінің 41 жасын атап өтуде. Тайра әлемдегі ең танымал санаулы супермодельдердің бірі. Осыған орай біз бүгінгі тақырмысты жалпы модельдерге арнамақшымыз. Керемет, бәрекелді, модельдер деген тақырып болады. Ал енді біз инста жаңалықтарға көшейік. Мен сол инста жаңалықтарды бастайын. Жаңалықтардың бірі, құрметті достар, әріптесер, өздеріңізге танымал жаңалық Псай деген әншін танисыздар. Соның Гангам Стайл деген бейнебайын бар. Сол бейнебайын YouTube-тағы көрсеткіштің жаңағы счетчик дейді ғой, просмотр, соның жаңағы есебін бұзған екен. Сол YouTube-та көрсеткіштің жаңағы 2 миллиардқа дейін көре алады екен, көрермендер максималды көрсеткіші бойынша. Ал қазіргі таңда
ол 2 миллиардтан асып кеткен. Сондықтан да жаңағы YouTube жаңағы қызметкерлері сол бейнебаянның көрсетілуін қайтадан бастаған екен, жаңғыртқан екен. Сол себепті қазір қайтадан бастап 2 миллиардқа дейін жеткізсеңіздер болады. Енді Бауыржаннан кейін біз елімізде болып жатқан жаңалықтарға кезек берейік. Күні кеше ғана Сәкен Жақсыбаевтың сән көрсетілімі өткен болатын, және еліміздің барлық мен деген сәнқой жұлдыздар міндетті түрде осы бір көрсетілімге қатысыпты. Және бұл көрсетілім керемет, тамаша өтті деген пікір жазып жатыр. Сонымен қатар еліміздің жас жұлдызы Ілияс Байбосынов жаңа бейнебаянын шығарды. Ілиясқа да біздер сәттілік тілей отырып, сайдыкінде 2 миллиардтан асып кетпесе де 2 миллион 222 мың көрермен тілейміз. Әрине. Мінекей, видеосынан сәл үзінді тамашалаңыздар. Ал енді, жігіттер, қыздар, мен сіздерге инста әлеміне енді ғана жол табайын деп жатқан бір жаңалықпен бөлісейін бе? Иә. Yeah. Ол енді жақын күндерде инста әлемінде шулайтын болады, бірақ біз студия 156 ондай нәрселерді назардан тыс қалдырмай бірінші айтуға тырысамыз. Үнемі ізденісте жүретін әнші, сазгер, продюсер деп айтсақ болады, Лұқпан Жолдасов ағамыз тағы да бір кезекті тобын дүниеге әкелді. Ол топтың атауы да ерекше, өзі батыстың азаматы болғаннан кейін бе топтың атын батыс деп атаған екен. Екі жігіттен құралған, ол жігіттің біреуі Бердібек Құлғарайып есімді азамат бізде қонақта болған болатын. Не дейміз, сәттілік дейміз жігіттерге, Лұқпан ағамызға. Топтың ғұмыры ұзақ болсын дейміз. Жақсы, сөз кезегін әртесіміз Бауыржанға ұсынайық. Иә, рахмет. Құрметті достар, енді бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы осы модельдерге арналып жатыр. Сол себепті мен сіздерге осы жаңағы әріптестеріме, қонақтарымызға бүгін кереметтей ас мәзірлейтін боламын. Ол жаңағы денсаулыққа пайдалы, жаңағы модельдер жақсы көретін, салмақ қоспайтын тағамдардың бірі. Сіздерге айта кетейін, қандай маған осы азық түлік керек. Мінекей, сүт, жұмыртқа бір дана, банан, сары май және ұн керек кішкене, және де міне қамыр қосытқышы. Осындай азық түліктермен мен сіздерге бүгін кереметтей тағам әзірлейтін боламын. Ал егер де өздеріңіздің бастарыңыз қатып, қандай тағам жасайын деп ойластырып жүрсеңіздер, сіздерге nomnom.kz сайтына кіріп, өздеріңіздің тапсырыстарыңызды берсеңіз болды. Сол біздің де сол сайттың да бас аспазшысы сіздерге өзінің жаңағы бір аптаға дейінгі тамақ тізімін жасап береді. Соның біреуін өзіңізге ұнаған біреуін алып, үйде жасасаңыз болады. Кереметтей сайт, сол себепті nomnom.kz сайтына міндетті түрде кіріп тапсырыс беріңіздер. Ал бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырауын қабылдайық. Мөлдір, қайырлы таң, саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме, қайырлы таң. Қуаныштымыз, сіз бізге қоңырау шалып тұрсыз. Енді бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбын білесіз ғой? Иә, супермодельдер туралы. Супермодельдер. Енді супермодельдер жайлы өзіңіз не білесіз, не айтасыз? Егер де мүмкіндік болса, сол жаңағы батыс елінің супермодельдері мен біздің қазақстандық отанымыздың, өзіміздің модельдерді салыстырсаңыз болады, деңгейін салыстырсаңыз болады. Деңгейін дегенде батыс елдерінікі әлдеқайда дамыған деп ойлаймын мен. Ал біз оларға жете аламыз ба осы болашақ бір 10 жылдың ішінде? Мүмкін. Әбден мүмкін. Әбден. Оған не қажет? Модельдік студиялардың көбейту керек шығар. Модельдік жаңағы сән студияларды көбейту керек. Және де мысалы модельдердің өзіне келетін болсақ, олар кішкене қалай салмақ қосу керек па, немесе арықтау керек па, сол деңгейге жету үшін өзіңіздің ойыңыз бойынша? Мен ойымша арықтау керек сияқты, егер модель болса. Арықтау керек. Yeah. Өйткені, иә, біздің модельдердің барлығы салмақ жинаған, жаңағы сән аптасына барсаңыздар бітіп енді кішкене әрілеу. Қинамай қой, менімше біздің көрерменіміз Мөлдір сұраққа жауап берем деп хабарласыпты. Солай ма? Иә, бүгін сіздерді мына құшақтасу күн деп атыр ғой, сонымен құттықтаймын сіздерді.
Бәрекелді. Біз де өзіңізді құттықтаймыз. Рахмет. Және құрақ, мен ойымша, где-то бір 2000-ға жуық шығар деп ойлаймын. Жауабыңыз 2000-ға жуық. Жазып алдық, күмілдір. Енді хабарымыздың соңында дұрыс жауапты жариялайтын болам. Және сол кезде сіз жеңіске жеттіңіз бе, ұтып алдыңыз ба жолдаманы, сол кезде айтатын боламыз. Бағдарламамызды соңына дейін тамашалаңыз. Жақсы. Санаулы сәттерден кейін біздің студиямызға меймандар келеді. Келу керек. Біз күтудеміз. Күтудеміз. Алдала айтып қояйық. Бұл кісілер енді жақсы. Енді шақырсалай. Бұл кісілер осы сән бағытта жұмыс жасап жатқан жандар. Қош келдіңіздер. Сән әлемінің жұлдыздары. Сән әлемінің. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Төрлетіңіз. Қайырлы таң. Қалай жігіт қыз, қыз жігіт келіңіздер. Қалай жеттіңіздер? Жақсы, рахмет. Керемет. Сіздер үшін ерте тұру деген нәрсе қиын емес шығар, аса қатты? Жоқ, аса қатты қиын емес, себебі күнделікті үйреншіктісіміз таңертең тұру. Қаншада тұрасыздар күнделікті? Күнделікті 7-де тұрамын. Аха. Спортпен шұғылданасыздар ма ерте тұрып? Өзім жеке басым спортпен шұғылданамын. Жалпы сіздердің қызметтеріңізге де орай аса қатты спортпен шұғылдануға болмайды. Жоқ, аса қатты болмайды деп айтуға болмайды. Спортпен шұғылдану керек, бірақ спортпен шұғылдатын адамдар да бар, және шұғылданбайтын адам бар. Енді... Жақсы, Данияр, Наргиз, енді бүгінгі бағдарламамызды біз осы модельдерге арнап отырмыз. Енді сіздердің күндеріңіз жалпы неден тұрады, қандай жұмыстарыңыз, қандай міндеттеріңіз бар? Сонымен танысып алайық, Данияр. Ең басты міндет, ол ең біріншіден жаңағы дене күтімі, және екіншісі ол бет күтімі. Яғни бетке күтім керек, яғни әрқашанда әдемі болып жүру керек. Жүруге. Әрқашанда әдемі болу керек. Енді қыз балаларға қойылатын талаптар туралы жиі айтылады ғой, ал жігіттер жайлы мен аса біле бермеймін. Сондықтан да қандай да бір айырмашылық бар ма өздеріңізге қойылатын талаптарда? Майқан, бір бөлек жігіттерге бір бөлек. Кешіңіз, сөзіңізді бөлжедім, бірақ осы мен кішкене ғана бір ақпарат білем, жаңағы сіз айтқан айырмашылық дедіңіз ғой. Мысалы, жігіттер мен қыздардың айырмашылығы жоқ секілді. Өйткені жігіттерде өзін жаңағы күтіп жүресіңдер ғой енді. Өздерің жаңағы боянып жүресіңдер әрдайым, енді шыққан кезде тура солай қыздарда боянып жүреді. Сол дұрыс па, рас па? Мен естуім бойынша сондай да қазіргі таңда модельдер жігіттер қыздардан қалыспайды. Әрине, қыздар боянады, оны бәрі біледі, бірақтан жігіттер өмірде модельдер боянбайды. Тек қана показдарда, немесе бір рекламаларда, сьемкаларда ғана боянады. Түсінікті. Бірақтан боянатын жігіттер бар, ондай жігіттер енді... Сіз боянасыз ба, Данияр? Күнделікті өмірде? Жоқ, күнделікті боянбаймын. Қайсыңыздың сөзіңізге сенейік, Наргиз боянып дейді, Данияр, сіз боянбаймын дейсіз. Жеке басым, мен күнделікті боянбаймын, тек жаңа показ болған кезде ғана, кастинг болған кезде. Ал енді салондарға жиі барып тұрасыз, мысалға маникюр деген сияқты нәрселер жасады. Жоқ, ондайға мүлдем бармаймын. Бізге хабарласқан көрінбеміз бар екен, Данияр, Наргиз. Жақсы, тыңдай. Айнұр есімді көрінбеміз. Қайырлы таң. Студия 156, Майя, Нұрхан. Қайырлы таң. Және қонақтарға сәлем бердік. Бүгінгі сіздердің супер модель деген тақырыптарыңызға сай, мен қатты ұнататын және өзімнің қыздарда болады ғой, өздері бір идеал деп атады ғой. Сол супер моделім Айшвария Рай болатын және соған ұқсағым келетін, сосын жүкті болған кезінде қыз болса сол Айшвария Райға ұқсаса екен деп мысалға оңғайнаса сорпасы осылмайтын, сондай болып жүретін. Ал бүгінгі қонақтарға қоятын сұрағым мысалға балетте мәңгілік емес қой кәсіптері, сол модельдердің кәсіптері қанша уақытқа дейін созылады және олар қаншалықты сол қанша жасқа дейін сол кәсіпте жүргісі келеді, соны сұрайын деген және сіздердің сұрақтарыңызға жауап бергім келеді. Жақсы. Мен ойлаймын Чоколайф мидің 5000 серіктестіктері бар. Рахмет, Айдар. Жақсы. Көп рахмет. Енді Клаудия Шифер мәселен әлі күнге дейін кеде көрсетілімдерге қатысып жүр, бірақ ол әрине кезгеген адамға жаңаға сіздердің де тағдырларыңызда әлі осылай болады деп біз әрине болжам айта алмаймыз ғой, оны жаратушы ғана біледі. Сондықтан сіздердің жоспарларыңыз қай уақытқа дейін осы салада жүресіздер?
бұл салада енді оны шын айтсам өзім білмеймін. Қалай болады, солай болады. Ал сіздер танитын ең, енді кәрі деп айтуға болмайтын шығар, жасы үлкен қарт модельдерді танисыздар ма? Қазақстанда сіздермен бірге жүрсек. Жасы үлкен модельдер бар ма? Жасы үлкен бар. Ең үлкені қанша? Мәселен, 30-дан. 30-дағы, мысалы, Екатерина Краснова. Қырыққа келген жоқ. Ондай жоқ, иә? Ең үлкені 30 жаста, бірақ оны қарт деп айта алмаймын. Түсінікті. Енді мынандай сұрақ. Алдағы уақытта енді бәрібір 30 жасқа дейін жарайды, осы салада жүресіздер. Алдағы уақытта не істейсіздер? Басқа мамандықтарыңыз бар ма? Әрине. Қандай? Мен мысалы тіс дәрігерімін. Міне, бәрекелді. Сіздің тәжірибеңіз бар ғой тіс дәрігерден? Иә, әрине, мен Нұрхан барайын деп жүрсіз ба? Келіңіз. Қазір мекен жайын сұрап алып, телефон нөмірін жазып алып, тістерімді емдетуге барамын мен. Жарайды, түсінікті. Сіздердің осы модельдік жұмыстарыңыз болашақта зейнетақы төлей ме сіздерге? Қазақстанда ондай жоқ. Өйткені бізде не жоқ? Закон. Заң. Заң жоқ. Қандай заң? Модельдік бизнес туралы заң жоқ. Сол үшін бізде... Енді бүгінгі таңда өз еркемен төлем десеңіздер, ондай мүмкіндіктеріңіз бар ғой? Біздің елімізде заң бар мынадай. Әрбір жұмыс беруші өзінің жұмысына, зейнетақы қорына ақша бөлуге тиісті. Мүмкін енді сіздер жалақы аласыздар ғой сіздер? Жалақы аламыз, конечно. Сол жалақыларыңыздан бөлетін шығар. Кетеді ма зейнетақы қорына? Кетпейді. Құпия болмаса сіздер қанша жалақы аласыздар? Оны енді айта алмаймыз. Әр модельдің өзі. Жоқ, мен соны түсінбеймін. Неге сіздер айта алмайсыздар? Мүмкін сіздер әлде өздеріңіздің бизнестеріңізді қызғанасыздар ма? Жоқ, қызғанбаймыз. Ол конфиденциально. Шамамен. Орташа есептен айтып. Мысалы, сіздікі қанша? Мен олай айта алмаймын. Жоқ, мен неден ұялуым керек? Менің бір айлық табысым, мысалға, осы жұмысымда менікі 100 мың теңгені құрайды дейік. Енді мен айта алмаймын. Сіздікі 100 мыңнан асады ма, жоқ, төмен болып тұр ма? Ол әртүрлі болады. Мысалы, ол жұмысқа байланысты. Қандай жұмыс болады, мысалы, 100 мың болу мүмкін. Жарайды, Данияр, бір көрсетілімге шыққаныңыз үшін қанша ақша аласыз? Негізі, айтып кеткендей, біз оны айта алмаймыз, себебі біз жаңа жасырын түрде контракт толтырамыз, яғни оны жалақын айтуға болмайды. Данияр, ал мен білім бойынша, мысалы, бір көрсетілімге шыққан уақытта, мысалы, дизайнерлер келеді, сен, мысалы, ер жігіттер, енді қыздар жағын білмен, бірақ ер жігіттер бір жүріп шыққаны, бір 2000-3000 теңгенің көлемінде дейді. Сол рас па? Өйткені мен, мысалы, модельдік жаңағы жұмысқа бір қарым-қатынасым бар. Мен кішкентай кезімде сонымен жаңағы айналысқан, қызығып көрген. Сол кезде мен бір жүріп шыққанда маған сол бірінші жалақым 1500 теңге берген. Ал қазіргі таңда мен естуім бойынша бір 3000 теңге дейді. Сол рас па? Бір, мысалы, сән апталығында бір жүріп шыққан 3000 теңге. Қанша алып тұрасыз? Өзіңізді айтпаңыз. Мен айта салайын, сән аптада 2500 теңге береді, бір сол шыққан үшін. Дегенмен рас екен? Рас. Рас екен. Осы құпияны аштым. Ал енді көрермендеріміз, тағы бір көрерменіңіз байланысты, е? Тыңдайық. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыздар ма, қайырлы таң? Қайырлы таң, тыңдап отырмыз, есіміңізді айтсаңыз. Менің есімім Нұрболат, Алматы қаласына хабарластырмын. Бүгінгі сұрақтарыңызға жауап берейін деген едім. Жақсы. Чоколайсми компаниясының серіктестері 700 мың. 700 мың. 700 мың. 700 мың деген бізде сондай нұсқа жоқ, бірақ 8 мыңға жуық деген. 8 мыңнан асат дедік. Иә, 8 мыңнан асат. Соны таңдайсыз ба? Үшіншісін таңдайсыз, иә? Иә, үшіншісін таңдаймын. Рахмет, Нұрсұлу. Рахмет. Тағы да бір көрерменіміз бар екен. Хабарласқан. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Алло. Алло, саламатсыз ба, қайырлы таң. Саламатсыз ба. Мен мына осы Қазақстанда осы ең әдемі модельдің атын білгім келеді. Соған жауап бересіз ба? Біздің Наргиз бен Даниярға қойылып отырған сұрақ та? Иә, иә, иә. Аха, сонымен. Сіздер үшін, енді құрметті көрермендер, тағы да еске сала кетейік, біздер үшін ең әдемі модель, енді Наргиз бен Данияр деп шақырып отырмыз, бірақ енді сіздер үшін әдемі кім? Мен үшін еді әдемі. Біз қонағымызбен жақсы рахметімізді айтайық. Рахмет, сау сәлеметте болыңыз, бізге үнемі хабарласып тұрыңыз. Жалғастыра беріңіз.
Мен үшін ең әдемі модель ол Алена Субботина деп ойлаймын. Алена Субботина. Себебі ол осы Қазақстанда модель болып істеді ең алғаш. Және де осы қазір осы шетелде модель болып жұмыс істейді. Есесіне әріптесіңіз ғой. Бір неде, бір агенттікте жұмыс жасадыңыз, иә? Жақсы. Ал Наргиз өзіңіз үшін? Енді Қазақстанда ең әдемі деп бәрі әдемі. Бірақтан ерекше маған Жизель Бундхен ұнайды. Қазақстанда емес, әлемде. Ол енді әлемдегі, Қазақстанда? Қазақстанда бәрі бірдей мен үшін. Мысалға, біздің студия 156-ның жүргізушісі Тәуекел Мүсілім деген жігіт бар, онда мүмкін сол ұнайтын шығар мүмкін. Барлық қыздардың жүрегін жаулап жүрген азаматтар. Мүмкін, мүмкін. Мүмкін дейді. Жаймен қазір Наргиздің барлығын білетін боламыз. Жалақысын білдік. Білдік. Ұнайтын жігітті біліп жатырмыз. Қазір жаймен деп білетін боламыз. Ал енді жігіттер, қыздар, мен сіздерге тағы бір сұрақ қойғым келіп тұр. Мынау осы модель болып жүрген жігіттердің қыздарға айтылатын бір сырттың бір айтылатын сөз бар. Аяғы бар, ілгіш дейді. Орысша айтқан кезде жаңа ходячий вешалка деп жатады. Осындай сөздерді естіген кезде сіздердің намыстарыңызға тимей ме? Тиеді ғой енді. Тимейді, ол наоборот бізге комплименттеуге болады. Ол қалай? Ол күшті емес пе қызға мысалы, ол өте арық. Көрініп тұрса, киген өте арық, я киген кезде мысалы сен арық болсаң, киім өте әдемі тұрады. Жоқ, бәлкім түсінбеген шығарсыз. Бұл сөздің екінші бір мағынасы бар ғой, жаңағы ешқандай ақыл, ой өрісі дамымаған деген мағынаны білдіретін сондай бір. Жоқ, мен енді қандай мағынада айтылғанын білмеймін, бірақ тек қана осы модельдерге айтылады. Бұл сөздің астары бар меніңше. Мүмкін болуы мүмкін. Астарын ойламаппын, бірақ енді мен позитивно қараймын да бәрі заттарға, сол үшін ол затын, ол жаққа қарамай қойып. Енді мысалы, Данияр өзінің мамандығын айтқан жоқ, алайда Наргиз мысалы, тіс дәрігерімін деп айтыпты. Яғни, мен мысалы, мамандығыңыз өте бір жақсы, мен сізді құрметтеймін мысалы, иә? Рахмет. Жақсы мамандық. Мамандығына қарап құрметтеп отырсыз. Енді кез келген адам мысалы дәрігер бола алмайды меніңше. Дұрыс айтасыз. Данияр, мамандығыңыз? Мен мамандығым психолог. Болашақта психолог маманы емес. Керемет. Бұл да кез келген адам психолог бола алмайды. Бізге тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, қайырлы таң. Алло, саламатсыз ба? Сіз көгілдір экраныңыздың дауысын басып қойыңыз. Иә, қазір басамын. Енді тыңдап отырмыз өзіңізді. Маған ұнайтын бірнеше модель бар, мысалы олар Иман, сосын Шарлиз Терон. Бірақ та менің мындай сұрағым бар, оларға әдейі жасай ма жаңағы пиар акция. Мысалы Шарлиз Теронның өмірі қиын, Иманның өмірі қиын деп айтып жатады. Шарлиз Теронның әкесі ұрған, мысалы өгей әкесі, сондықтан шешесімен қашып кеткен, сөйтіп оны біреу көріп қойған деген сияқты. Ал Иман болса мысалы 16 жыл ма, білмеймін қанша жыл Лондонда бомж дейді ғой, бомж болып өмір сүрген. Оның барлығы шынайы ма, жоқ өтірік па, оның барлығын біреулер ойлап таба ма, сондай сұрақ менде. Біздің сұрағымызға жауап бере аласыз ба? Чоколайф мидың қанша серіктесігі бар деген? Мен ойлаймын 8000-нан асатын шығар. Олар күнделікті жаңа бір ойлап тауып жатады, жаңа бір акциялар, жаңа бір қайда барсаң Чоколайф ми алдыңнан тұрады. Сондықтан менің ойымша 8000-нан асатын сияқты. Біз көрерменіміздің есімін біліп алдық па? Есімі? Жанна. Жанна ханым. Рахмет, Жанна. Көп рахмет. Хабарымыздың соңында қай нұсқа дұрыс болғанын айтамыз. Айтамыз. Сонымен қатар бағдарлама барысында сіздің сұрағыңызға да жауап береміз біздер. Өйткені барлық модельдер туралы біздер ақпараттар дайындаған болатынбыз. Әзірше біздер Данияр мен Наргизбен әңгімелесіп отырмыз. Иә. Осы көрсетілімде не болып жатқанын енді көрермендер келіп көреді ғой. Ар жағында не болып жатқанын енді ол құпия ғой. Бірақ бәріміз қызығамыз. Және де осыған байланысты көптеген алып қашпа әңгімелер, көптеген бір аңыздар жүреді. Мәселен, модельдер дайындық барысында күні бойы жаңа үйде жүретін аяқ киіммен, тапочкамен жүреді. Ол қаншалықты рас? Енді бізде қалай екенін білмеймін, бірақ батыста ылғи суреттер көрем, сондай аяқ киіммен жүреді екен. Дайындық барысында дейсіз ба? Иә, дайындық барысында. Оянып жүргенде сондай бар ма? Иә, сондай бізге киімдер береді дайындық барысында. Сол киімді киеміз, жаңағы айтып отқандай аяқ киімдер. Иә. Сол сияқты халат. Иә, менің оқығаным бойынша кәдімгідей үйде жүретін аяқ киім және халат кәдімгідей. Сол рас, иә? Иә, рас. Жақсы, соны білейін деп едім. Олай болса енді, Майя ханым, Данияр, сіздер екеуіңіз сұхбаттаса тұрыңыздар, мен Наргизді алып
жаңалықтар бөліміне барсам. Иә. Наргиз хан. Жүріңіз, біздер айып етпеңіз. Біздер екеуміз бірге мына әлемдегі ең танымал модельдер туралы әңгімелесетін боламыз. Наргиз, сіздің өзіңіздің отбасыңыз бар ма? Әрине бар. А, өзім құрған ба? Өзіңіз құрған. А, жоқ. Құруды алдағы уақытта жоспарлап жүрсіз. Сіз отбасыңыз болғаннан кейін де, бала-шағаңыз болса да осы модельдік жұмысыңыз жалғастырар ма едіңіз? Шын айтсам, неге жоқ. Өзіңіздің өйткені ол өте қызықты. Иә, сосын ол саған стимул береді. Өз фигураңа қарап әдемі болып жүргеніңе. Аха. Мен енді әлемдегі ең танымал модель, соның ішінде баласы көп балалы модельдер туралы әңгіме айтпақпын сіздерге. Мысалға Клаудия Шифер деген модель бар. Үш баласы бар екен оның. 44 жасар неміс супермоделі, үш баланың анасы. Енді қарапайым отбасында дүниеге келген, үйінің үлкені, әкесінің айтуы бойынша Клаудия заңгер мамандығын оқуы керек болатын. Бірақ 11-ші сынып оқып жүрген кезінде алғаш рет ата-анасынан сұранып биге барған екен. Сол кезде танымал жарнама агенттігінің өкілі жас қызды байқап қалып, өзін модель ретінде Париждегі бір көрсетілімде байқап көруге ұсыныс білдіреді. Осыдан кейін жас қыздың бағы жанып, тасы өрге домалайды екен. 32 жасқа толғанда тұрмыс құрған модель сән әлемін уақытша тастап, өзін толықтай отбасына арнаған. Қазіргі таңда 3 бала тәрбиелеп отыр. Клаудия Шифер есімді модель. Сонымен қатар жалпы сіз өзіңіз осы қызметке қалай келдіңіз? Ең басты мен бір Miss Megapolis Voice деген бір конкурс болды. Ол ән айтатын конкурс. Ән айтатын? Иә. Сол жақта мен финалға өттім. Сосын ояқта жюриде Саида Адилова деген ит моделстың ең басты башысы отырды. Сосын ол мен оған ұнадым, менен сұрады. Модель болғым келеді ме? Болғым келеді ма деп. Мен сосын ойладым, неге жоқ. Сосын солай басталды. Керемет. Сонымен қатар Наталья Вадянова есімді танымал супер модельдің бар екендігін біздер жақсы білеміз. Енді көп адамның, өздеріңіз жақсы білесіздер, көп адам ана болуға, соның ішінде мына модельдер ана болуға асықпайды екен. Ал бірақ Наталья оны керісінше ойлайды. Ол дүниеге 19 жасында бала әкелгеннен кейін, сәбилі болғаннан кейін 19 жасында ол тез әрі жылдам қайтадан қалпына келген екен. Яғни Ресей ханшайымы деген лақап аты да жоқ емес. Мінекей, үш баланың анасы, сән сымбаты, дене бітімі бәрі өз орнында. Мынадай суретте көріп тұрғанымыздай. Бұл модельді сіз жалпы былай білесіз бе? Ұнай ма? Ұнай деп айта алмаймын. Не үшін? Білмеймін. Аса қатты сіз қарапайым қыз сияқты. А сіз үшін қарапайымдылық ұнамайды? Ұнайды әрине, бірақтан мен ойымша бір харизма дейді ғой, сондай болу керек. Мысалы, Жүзел Бунхинда ол өте көп. Енді сонымен қатар Хайди Клум есімді модель. Хайди Клум, оған 4 баланың анасы атану нәсіп еткен екен. Хайди соңғы баласына жүкті болған кезінде ең қиын болғаны сондай, Хайди 6 айдан кейін барып, 6 айдан кейін барып сән көрсетіліміне шыққан екен. Ал сізге кім ұнайды модельдерден? Маған шынымды айтсам, егер шынымды айтатын болсам, мен қазір шынымды осы бағдарламаның соңында айтайын. Әзірге мен бұл туралы өзімнің ойымды жасыра тұрайын. Келісесіз бе? Мен өзімнің шынымды ой пікірімді бағдарламаның соңында айтатын боламын. Өйткені мен бүгін осы туралы мен өзімнің пікірімді қазір мен басқаша жеткізіп жатқандықтан нақты пікірімді айтқым келіп тұрған жоқ. Көрерменнің алдында сіздің алдыңызда бөлісім деп тұрамын. Бірақ бағдарламаның соңында міндетті түрде бөлсем. Жалпы сіздердің араларыңызда ана атанып жүрген кәдімгі сәбиі бар, баласы бар модельдер бар ма? Әрине бар. Мысалы, мен өзім Андрес деген модельный агенцияда жұмыс істеймін. Ол жақта аналы модельдер өте көп.
өте көп деуге болады, иә. Олардың бір-екі баласы бар. Иә. Мысалы, аттарын атайын ба? Аттарын атап берсеңіз де болады. Мысалы, Анастасия Симонова деген модель бар. Мен үшін ол өте керемет модель. Өткені ол Европада жұмыс істеген. Сосын қазір семья құрған және балалы болған. Өте әдемі. Нұрхан Нұргесі, мен сөздеріңізді бөле тұрайын. Қазір әңгімемізді ары қарай жалғастыратын боламыз. Қазір бізде кішігірім үзіліс, содан кейін міндетті түрде қайтадан жалғастырамыз. Бізден алыстамаңыздар, қазір үзіліс. Қайырлы таң, құрметті достар, құрметті көрермен. Студия 106 өз жұмысын ары қарай жалғастырады. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы модельдерге арналады. Модельдер. Біздің бағдарламаның сіздерге қоятын сауалы. Чоколайфтың қанша серіктесі бар? Нұсқауларын жаңағы айтып кеткенде 2000-ға жуық, 4000-ға жуық, 6000-ға жуық, немесе 8000-нан көп. Сонымен қатар бүгінгі модель жайлы мен жаңағы біраз ақпарат айта кетейін. Негізі бізде Қазақстанда модельдер, жаңағы модель саласы дамымаған. Сол себепті біз жаңағы бағдарламамызға осы модель қыз бен жігітті шақырып отырмыз, Данияр және Наргиз есімді. Бір айта кетейін, мысалы Данияр, Наргиз, да, осы сендермен жаңағы ақылдасайын. Мысалы, біздің деңгейіміз төмен. Мысалға, не себепті? Өйткені жаңағы заң қабылдау керек деп жаңа айтып жатсын. Менің ойымша, мәселе ода емес, менің ойымша біз өз-өзімізді, сендер өз-өздеріңді жаңағы бір шектеуге қоясындар. Сендердің мысалы бір 60% жұмыстарыңның төлемақысын жаңағы сән агенттік алып қояды. Өздеріңе бір 40% ғана жетеді. Соны сендер кішкене қадағалап, ана өздерің сөздерімді айтсаңдар, жоқ, біз келіспейміз деп. Сонда жаңағы сән агенттігінің басшылары сендерге жаңағы сөздерін жерге тастамай, сендермен ақылдасушы еді. Ол бір ой. Сендер қалай ойлайсыңдар? Бауыржан, осы жерде бір енді толықтай бір қалыптасқан жүйені бұзу керек болып тұрған сияқты, иә? Мысалы, Наргиз менен Данияр бас тартса, басқалары олардың орнына келеді, иә? Мен барам дегендер толып тұрады, иә? Онда жаппай жаңағы забастовка жариялау керек. Жаппайдан бұрын сіздердің құқықтарыңызды қорғайтын бір орталық ашу керек шығар. Мысалға, бұрын әншілердің арасында ондай болған жоқ. Қазір әнші сазгерлердің арасында құқығын қорғайтын неше түрлі ұйымдар бар. Демек, заң бар. Мүмкін сіздерге де алғаш болып Данияр мен Наргиза алдағы уақытта сондай бірігіп, бір сондай бірлестік ашса, барлық модельдердің құқығын қорғайтын. Мен сіздерге тегін идея беріп отырмыз. Сондықтан 25% ертең бізге кеп бересіздер. Тапқан табыстарыңыз. Менің ойымша мәселе басқада болып тұр. Мәселен, Данияр, сіздің әріптесіңіз кезінде бір агентствада жұмыс жасаған, жаңағы біз айтып кеткен Алена Субботинаны сол қызды алайық. Ол батысқа барып, сол жақта бір белді деген бір керемет дизайнерлердің көрсетілімдеріне қатысып барып, елге оралған кезде оның гонорары мүлдем басқа болады. Иә? Солай ғой, келісесіздер ғой. Иә. Неге бармасқа? Оны алғашында Қазақстанда мойындамаған. Негізі сол жаңағы Субботинаны осы Қазақстанда жүрген кезде бір дизайнер алмаған деп естідім. Ешкім қарамаған оған. Шетелге барып келді, өзінің деңгейін көтерді. Өзі ғана көтерді. Ой, заң жоқ деп отырған жоқ ол. Өзі барып қолын алды да деңгейін көтерді. Қазір енді танымал модельдердің бірі. Сол мен сұрайын деп отырмын ғой, неге бармасқа, Наргиз? Шетелге ма? Шетелге. Енді ол жоспарда бар, көреміз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, қайырлы таң. Қайырлы таң, менің есімім Сабина. Сабина. Мен келген қонақтарға сұрақ қояйын деп жатырмын. Жақсы. Осы модельный бизнесте әртүрлі жағдайлар болады. Сіздер бір дизайнердің көрсетіліміне қатысқан кезде бір модель екінші модельдің туфлиін ұрлап кетеді, немесе бір модель екінші модельдің киімін тығып қояды деген жағдайлар бар, жоқ емес. Біздің Қазақстанда ондай болады ма? Мысалға, менің білуімше модельді ашатын және жабатын модельдер болады. Олар ең мықты деп танылады. Сондай модельдердің, яғни показ кезінде дұрыс емес жүру үшін туфлилерінің қабылықтарын сындырады. Неше түрлі жағдайлар болады. Ине салып қояды. Басыңыздан сондай өтті ма? Рахмет, Сабина. Енді бұл жерде қызығушылық жайында әңгіме болып отыр ғой. Ондай бар ма? Жеке өз басынан ондай өткен емес. Бірақ ондай бар. Әрине ондай болып тұрады. Және де осы показға шыққанда неше түрлі қызықтар болады. Яғни біреудің заттары құлап атады. Немесе жаңағы аяқ киімдері дұрыс емес болып, яғни
соған қарамастан ол, яғни, подиумнан жүріп өтеді, иә. Мысалы, қандай, мысалы мен келтіре аласыздар ма, қандай жағдай болды? Келтірген кезде осы көктем айында, яғни, подиумнан жүріп келетқан кезде, яғни, бір қыздың каблук сынық болды да, сол бір каблук сынық каблукпен сол подиумнан жүріп өтті. Білдіртпей, иә? Иә, білдіртпей. Бірақ ол бір каблугы түсіп қалайын деп тұрды, иә. Ал қыздар арасында, ал жігіттер арасында? Жігіттер арасында ондай болмайды деп ойлаймын. Қателесетін сияқтысың, Данияр, өйткені жігіттер арасында да бар ондай. Жеке басымнан ондай өткен емес, соны көргенде емеспін. Мүмкін болады. Сенде өткен жоқ. Ал мысалы менің жаңағы білуімше ондай жағдайлар болды. Бір таныс модель дос балам бар. Сол жаңағы киім береді ғой сендерге дизайнерлер. Сөйтіп жаңағы киім тапсырған уақытта сендер киімді киесіңдер, сөйтіп міндетті түрде киімді сол таза күйінде тапсыруларың керек. Жаңағы киімді киіп жатқан уақытта бір жігіт келіп жаңағы дос баламның киімін мына беттеріңе жағады ғой жаңағы бояуды. Соны алып мына жағасына жаңағы нені тоналканы, иә. Жағасына көйлектің жиденің жағасына жағып тастапты. Әдейі жағып тастапты. Әдейі жаққан ғой. Сонда ана көйлектің құны бір қателеспесем 100 000 теңгедей. Сосын жаңағы жігіт подиумнан жүреді, жаңағыдай бетіп көрсетеді. Сөйтеді киім тапсырады. Тапсырған уақытта дизайнер қабылдамай қойған. Өйткені анау енді қалай? Енді анау сатылымға жарамайды киім. Сөйткенде дизайнер айтқан жаңағы жігітке, енді өз қалтаңнан сол 100 000 теңгенің жаңағы құнын төлейсің деген. Міне осындай жағдайлар болған. Сол жігіт сонда агентство қанша? Бір жарты жылдай істеген. 100 000 теңгені алу үшін тегін істеген, өйткені агентство өз қалтасынан жаңағы төлеген. Міне сондай жағдайлар бар. Өзіңнің басынан өтпеген. Өтпей ақ та қойсын. Иә, соны тілеймін сендерге. Рахмет. Иә, әрине бұл қызығушылық деген жаман нәрсе. Сіздерде осы жөнінде алдағы уақытта да сіздерде бар ғой да, жалпы киімдеріңіз ластанған жағдайда Бауыржан айтып тұрғандай бола ма сіздерде? Өз басымда ондай құдайға шүкір өтпеген. Болып көрген жоқ. Иә, болып көрген жоқ. Аха. Ал енді мен білейін дегенім, енді бір көрсетілім барысында сіздер бір емес бірнеше рет шығасыздар ғой сахнаға, иә, подиумға. Сон тез арада енді киімдеріңізді ауыстыруларыңыз керек, иә? Иә. Ол қанша минут алады мысалы? Көмекшілеріңіз бола ма ондай жағдайда? Ол кезде секунд деуге болады. 30-40 секундтай. Тез былай көмектеседі ғой бізге дизайнерлер. Демек, подиумда сіздер асықпай, әдемілеп жүресіздер да, ар жағына кірген кезде ұшып жүресіздер. Иә, солай болады. Өте қызықты бірақ. Негізі осы модельдер жайлы ақпараттар көп. Соның бір қызықты жақтарымен жаңағы жинап, сендермен жаңағы ақылдасып, өз ой пікірлерін сұрайын деген. Негізі супермодельдердің жаңағы 100% енді 100% демеймін, көпшілігі осы танымал тележүргізушілермен, актерлермен кездескісі келеді. Мысалға, сұрақ саған. Наргиз, сен осы модельсің, Қазақстанда танымалсың, иә, жаңағы модель саласында. Сен кіммен кездескің келеді? Актер, тележүргізуші, әнші? Әлемде ма? Жоқ, Қазақстанда. Қазақстанда ма? Саған, әрине Қазақстанда. Кіммен жүргізгің келеді? Қазақстанда маған, так, жүргізгім келеді? Жоқ, жүргім келеді. А, жүргім келеді? Иә, жүр енді бір жұп болып. А, жүргім келеді ма? Иә, кіммен? Кіммен? Осы актер, әнші, тележүргізуші. Танымал адамдардан қайсы? Белгілі тұлғаны емес қазір біз. Қай салада жұмыс жасап жатқанын білгіміз келіп отыр. Қай саладан болса, мысалы менің ойымша ол әнші болу керек. Мысалы, бетекші. Мен ойладым қазір банкир деп айтатын шығар Наргиза. Актер не қылады? Сен кім дедің? Әнші. Әнші. Мысалы, мен саған келдім, Наргиз, екеуміз жүрейікші. Сен маған қатты ұнайсың. Бірақ мен тележүргізушімін. Сен менімен жүруші ме едің? Шын айтсам, ол мен үшін маңызды емес. Ең бастысы адам ретінде маған ұнаса болды. Ал негізі, Наргиз, сен қазір кішкене шындықты айтпадың, өйткені модельдердің барлықтары осындай жаңағы шоу бизнесте жүрген тұлғаларға қызығады. Қазір Данияр, сен де қосылып отсаң болады. Сен мысалы, мен білуімше естігем, сен жаңағы модельдермен жүргенді ұнатпайсың, сен тек қана актрисалар ұнатады дейді. Сондай сұрыс болып жатыр. Сол себепті қазір мен өзімнің мәліметімді айтайын, сен өзіңнің ойыңды айт, жарай ма? Негізі модельдердің 15% музыкантпен жүргенді ұнатады екен.
Ол жан дүниесіне бірден әнші деп. Бірақ сен айттың ғой, жан дүниесі дедің ғой. Бірақ ол ең бастысы. Ең бастысы сендерге жан дүниесі емес екен. Негізі музыкант болса жарайды екен. 20% актерлермен жүрген жақсы көреді екен. Ал 2% спортшылармен кездеседі екен. Ал қалған 50% айтады екен, біздің өкінішке қарай уақытымыз жоқ, өйткені модельдік салада уақыт тіпті аз. Жұмыстардан жаңағы қол тимейді. Екеуі ар жақта жүреді, сен подиумда жүресің, актерлар, әншілер өзінің жаңағы жұмыстарымен жүреді, жеке өмірге уақыты жоқ екен. Ал шетелдік модель, енді бұл жаңағы статистика келді. Ал енді төлемақы жағына келетін болсақ, шетелдік модель бір сағат уақыты кемінде $150 дейін есептеледі екен. Ал супермодельдер бір шыққанына, мысалы біз Қазақстанда 3000 теңге аламыз, мысалға, а олар бір шыққанда $10,000 дейін. Мысалы Жюзель Бунхенің бір шагы $100 тұрады. Бір қадамы $100. Бір қадамы $100 тұрады. Мінекей, өзін-өзін көрсете білу. Сол себепті жаңағы бұл дәрежеге жету әбден мүмкін. Ары қарай кеттік. 91% модель қыздар жаңағы сән апталығында бір көңілді түсіретін жайт, ол тырнақ сынады дейді. Тек қана қыздар емес, ер жігіттерінде тырнақ сынады екен. Данияр, сұрақ саған. Сенің қаншалықты жиі тырнағың сынып тұрады енді? Сенде каблук киесің, оны мен жақсы естігем. Ну, жігіттер киеді дегенде. Тырнақ сынады дейді. Сол себепті жаңағы сән апталығына барған уақытта қыздар мен жігіттер қалтасына жаңағы тырнақты жабыстыратын бір клейлерің бар екен ғой. Сондайды алып жүреді екенсіңдер. Үнемі бірге, өздеріңмен бірге алып жүреді екенсіңдер. Және де 99% модельдер, қыздар да жігіттер әлеуметтік желіні толықтай пайдаланады екен. 70% Facebook, 81% Instagram және ВКонтакте, ал қалғаны жаңағы Twitter, сондай бір тағы басқа әлеуметтік желілерді пайдаланады екен. Ал сіздер әлеуметтік желіде барсыздар ма? Әрине. Қайсында? ВКонтакте, Instagram. Данияр. Инстаграмда сіздің қанша оқырманыңыз бар? 700-дей. Аз бірақ. Данияр, өзіңде? Менде сол Инстаграм, ВКонтакте, Фейсбук. Инстаграмда да көп емес. Наргиздікінен аз болады біршама. Неге олай деп ойлайсыздар? Мүмкін осы жалпы модельдерге қызығатын адамның санының аздығы ма сонда? Бұл. Мен ойымша Қазақстанда яғни модель бизнес дейміз ғой, яғни онша дамымаған әлі. Жалпы дамымаған рас. Енді қызығатын адамдардың да саны аз болып тұр ғой соған қарағанда. Жоқ, қызығатын адамдар көп, барлығы осы модельдің агентствоға келгісі келеді. Бірақ ол келу үшін яғни өзінің моделінің стандарттары бар. Яғни сол стандартқа сай болса ғана, яғни сол модельді. Ал осы Инстаграм деп айтып жатырмыз ғой, менде бұл да танылудың бір амалы. Енді Инстаграм болса, оны қандай болса солай емес, жүйелі түрде жүргізу керек. Кәдімгідей, мәселен, мен оқитын кейбір жұлдыздар, олар жүйелі түрде өзінің жаңағы бүкіл өмірін әдемілеп жеткізе біледі. Кейбіреулер жай әшейін жай сүреді. Түсіреді да, сонымен шектеледі. Бәлкім сіздерде бір ретке келтіріп, бәрін әдемілеп, шынымен де осы салаға қызығатын адамдар болатын болса, сіздерге кіріп, мәлімет алатындай қып әсерде болса, бәлкім сода сізге қосылам, дұрыс, мүмкін сода болар. Сіздің айтып отқаныңыз осы барлығы дұрыс. Және де ол байланысты, мысалы сен қашан Инстаграмды жақында тіркелдің? Қашан тіркелдің? Да, мысалы мен жақында тіркелдім, сол үшін мүмкін көреміз әлі. Қанша уақыт болды? Қанша уақыт болды тіркелгендеріңіз? 4 айдай болды. 4 ай, Данияр? Менде 5 ай болған шығар осы жаздан бері. Ал жалпы осы жұмысқа келгендеріңізге қанша уақыт болды? 2 жылдай болды. 2 жыл. Данияр? Менде де 2 жыл болды. 2 жыл болды. Данияр, ал жаңағы сұрағыма жауап бересің бе, Данияр? Сенің тырнағың қаншалықты жиі сынады? Мен тырнағым мүлдем сынбаған. Аяғы, мысалы сендер ана өкшесі биікіне киесіңдер ғой сән апталығында. Жігіттер киеді. Киеді, иә. Иә. Сол кезде мысалы сендердің тырнақтарың сынады деп жатыр. Сосын жаңағы сен актрисаларды ұнатасың, модельдерді тіпті ұнатпайсың деген қаншалықты? Бауыржан, мен бірақ ойланып отырмын да, аяқ пен тырнақтың қандай қатысы бар деп. Аяғындағы тырнақ. Аяғындағы тырнақ. Аяғындағы тырнақ. Не үшін? Не үшін? Өйткені сендер тырнақты әдейі өсіресіңдер. Данияр да өсіреді тырнағын. Тырнағын өсіргенде жаңағы сендерге маникюр жасайды. Бауыржанның бұл саладан хабары бар. Сұрақтарын жаудырып қойып жатыр. Үндемейсің. Жоқ, мен қызықтыратын осы барша көрерменге қызық осы жаңа
жаңағы қойған сұрақ, Данияр, тырнақ сына ма, сынбай ма? Айтыңдар. Соны шешекші. Тырнақ сына ма, сынбай ма? Бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, Данияр не себепті өзінің әріптестерін ұнатпайды? Модельдер. Неге тек қана актрисаларды ұнатады деген? Жоқ, былай сұрайық. Өзіңнің модель бірге қызмет жасайтын жігіттердің арасында өзіңнің жақын достарың бар ма? Иә, бар. Өте жақын достарың? Бар. Аха. Демек, бұл сіздің алып келген статистикаңыз Қазақстанға әзірге жарамайды, Бауыржан. Ал тырнақ сына ма, сынбай ма, оған әлі де жауап алдым. Әлі сөйлесеміз, әлі сөйлесеміз қазір. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қайырлы таң, құрметті көрермен. Алло. Қайырлы таң. Нұрай, қайырлы таң, саламатсыз. Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз. Мен есім Нұрай Гүл болады. Бәрекелді. Сұрағымызға жауап бересіз ба? Жоқ әлде біздің студиямыздағы меймандарымыз. Мен сұраққа жауап бергім келеді. Чиколай 5000-ға жоқ. Мхм. Иә. Екінші нұсқасын таңдадыңыз, иә? Сіздерге бір-екі тілек айтсам деймін. Айта қойыңыз, иә? Айта беріңіз. Мен екінші сұрақ 5000-ға жоқ компаниялармен бірге жұмыс. Түсіндік. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Тілекті өзіміз айтып аламыз. Тілекті өзіміз айтып аламыз. Рахмет бізге хабарласқаныңызға. Сау саламатты болыңыз. Енді әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Данияр, Наргиза, тағы да көрермендеріміздің есіне сала кетейік. Біздің Қазақстандағы ең танымал супер модельдер. Данияр мен Наргиза. Енді мен мынадай сұрақ қойғым келіп тұр сіздерге. Кейде бір кейбір дизайнерлердің қолынан шыққан киім үлгілерін, мысалға сіздер сән апталғанда киіп шығасыздар. Соған қызығып қалып, сол киімдерді алған кездеріңіз болды ма өздеріңіздің бағасына қарамастан? Меніңше ондай киімдер өте қымбат болады, иә? Иә, өте қымбат, сол үшін жоқ. Әрине, үнемі қызығып тұрасыздар ма? Әрине, болады, иә, өте күшті киімдер мысалы болады, бірақтан оны алу үшін өте көп ақша керек. Сізде демек сіздердің араларыңызда өзара келісім шарт жоқ, мысалға... Жоқ, ондай жоқ. Кей жағдайда болатады, яғни ұнайтын киімдер, мысалы кейбір дизайнер болады, сол мысалға ұнап тұрса, саған сыйлыққа беру мүмкін сол. Мысалы көктемде мен яғни показ болған кезде маған, яғни ұнаған бабочканы маған сыйлыққа берді. Бұл бабочка қайда? Үйде. Қандай дизайнер сыйлыққа берді? Денекле. Оның бағасы қанша тұрады қазір? Оның бағасын білмеймін, бірақ өте қымбат. Жарайды, енді әңгімемізді әрі қарай жалғастыра берейік, өте қызық болып жатыр. Біз сіздердің асханаларыңызға кірген сайын сіздерге қызықтырақ болып жатыр. Енді жаңа айттыңыздар ғой, сіздерде жігіттер мен қыздар бір-біріне қарамастан, яғни киімді бірге бір бөлмеде ауыстыра береді. Солай ғой, біздің түсінігіміз бойынша. Иә, сондай. Яғни киім ауыстырған кезде ол кім қалай киініп жатыр, не киіп жатыр, оған қарамаймыз. Бізге ең бірінші жылдам киіну керек, иә. Уақыт болмайды өткені. Өткені бірінші затты киесің, екінші затты киесің, сол үшін бәрі бір. Ал енді бұндай жағдайда жаңадан келіп жатқан қыздар, мен ұялам дегендер бар ма мысалы? Әрине, мысалы енді бастаған кезде ондай болады. Әрі қарашы, жұмшы көзіңді жұмшы. Иә, солай сияқты. Ал сосын мысалы уже когда в процессе бәрі бір. Аха, енді әңгімелеріңізді дәл осы жерден тоқтата тұрып, тағы да бір хабарласқан көрерменіміз қабылдап алайық. Алло, қайырлы таң. Алло. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіздер ма? Мен Шүрек апайларыңыз болып, бірақ көрерменіңіз. Шүрек апай. Мен бүгінгі жаңағы модельдер туралы бір ойым ұстам деп отырмын. Мен өзім мысалға сіздердің жүргізушілеріңіз Бауыржанның модель болғанын білемін. Дәрсен Сәкеров қазіргі актеріміз, ол да модель болған. Сосын қазіргі жүріп жатқан киномыздың Махаббат жүрегіндегі де Тәуекел мен, ол да модель болған. Ол да қазір тележүргізуші. Соған қарағанда әркімнің өзіне байланысты ғой деймін. Қандай модель болса да, мысалы көзге көрінетін модельдер бар. Қазір бізде студия 156-да орысша тілінде дейді жүргізуші жігітіміз бар, қазір ұмытып қалып тұрмын. Ол да модель болған. Роман. Роман. Роман шығар, иә. Аха. Сол сияқты ол жаңағы модельдерінде өздерінің жаңағы көзге көрінетін, өздерін бағалай білетін, жаңа айтып жатыр ғой қазір мынандай 50
Демек, енді алдағы уақытта өздеріңізді модель ретінде танымал қылу үшін мүмкін сіздерге енді өнердің тағы да басқа бір түрімен айналысып шығу керек шығар. Мүмкін ән айтып шығу керек па сахнаға? Бойларыңызда басқа өнерлеріңіз бар ма? Киноға түсу керек пе мүмкін? Я әрине ол ойда бар. Мен осы модельдік агентсіме келген себебі де бар. Яғни ол жаңағы шоу-бизнеске ену. Яғни болашақта актер болу деген ой бар. Себебі мен бала кезден осы актер болам ба деп ойладым. Сондықтан осы бастамасы деп ойлаймын. Кастингтерге барып көрдіңіз ба? Актердің бір білімі болу керек шығар, иә? Кастингке де бардым. Иә, әртүрлі домбырада ойнай аламын, ән айта аламын, сурет саламын, яғни болашақта, яғни Яғни шығармашылық адам. Шығармашылық адам. Ал, Наргиз, сіз үшін танымал болудың қаншалықты маңыз бар? Танымал болудың, шын айтса, маң бәрі бір. Мен тісім жүндеп жүре берем дейсіз ғой. Бірақтан, менде өлең айту деген қасиет бар. Қасиет, иә? Өлең айта алам, я ол маған өте ұнайды. Және келешекте, мүмкін, әнші болатын. Шығармын және көзге көрінетін шығармыз. Әнші болған жағдайда сіз осы модель деген атағыңызды қалдырмайсыз. Әнші, модель Наргиза сахнада деп хабарлаймын. Тіс дәрігері. Тіс дәрігері. Сахнада тіс дәрігері. Әнші, модель Наргиз, қарсы алыңыздар. Сонда Наргиз сахнаға шыққанда не істейді? Ән айтады ма? Тіс жоқ. Сән көрсетеді ма? Жоқ, тіс жөндейді ма? Мен ойымша ән айтып тұрып жөндейді. Ән айтып тұрып түшіндіп, және де бір-екі дизайнермен келісім шартқа отырып, оның киімін жарнамалап шығатты сахнада. Ол бір ерекше шоу болайын деп тұр ғой. Ерекше шоу болады. Нұрханды продюсер етіп алып алыңыз өзіңіз. Мүмкін, мүмкін. Ой өрісі өте креативный болып тұр ғой бүгін. Енді біздің бағдарламамызда өзінің мәресі сызығын кесуге сәл-сәл қалды. Сіздер өздеріңіздің біздің тамақ келгенше, таңғас, бауыржан дайындаған таңғас келгенше. Таңғас келгенше, енді Нұрхан, сен бір бағдарламамыздың ортасында уәде беріпсің, соңына таман мен өзімнің пікірімді айтам деп. Әнде айтпайсың ба? Мен өзімнің пікірімді енді нақты бір екі ауыз сөзбен ғана жеткізейін. Құрметті Наргиза, құрметті Данияр, мен сіздерді бүгінгі бағдарламадан кейін құрметтейтін боламын, мен сіздерді танитын боламын. Бұған дейін құрметтемет деп ренжімеңіздер, өйткені мен сіздерді таныған жоқпын. Өйткені менің жалпы модельдерге деген қызығушылығым деп айтпай ақ қояйын. Мен бұл саланы жалпы аса қызығушылықпен таныған жоқпын, білген жоқпын. Сондықтан бүгінгі бағдарламаның маған тигізіп отырған пайдасы, мен Данияр танимын, бүгіннен бастап Наргиз танимын. Жалпы модель өнері туралы білетін боламын. Жалпы бұл да үлкен өнер екен білетін болам. Сыпайы алыстан алып келіп айттыңыз ғой. Енді таңғы астан көріңіздер. Наргиз, біздер көрермендерімізге жеңімпазды анықтап кетейік. Анықтай берейік, ал Данияр Әуез менің жасаған әзірлеген асымды дәмін көріңіздер. Дәм татайық. Бұл тамақтың аты? Бұл тамақтың аты жаңағы банан құймағы. Банан құймақ бананнан жасалған, сендерге арналған, салмақ қоспайсыңдар. Ном-ном кезеттің ұсынған әс мазыры. Ал біз көрермендерімізге жеңімпазды анықтайтын кез келді. Менің ойымша осы... Сен, ой, бүгінгі бағдарламаның жеңімпазы, қаттырақ, жеңімпазы ретінде Айнұр ханым. Тағайындалды. Құтты болсын Айнұр ханым. Караокеге барыңыз, барып ән салыңыз. Құрметті Айнұр ханым, бізде ала кетіңіз. Бірге барып ән шырқа. Барлық сұраққа дұрыс жауап бердіңіз, сүрінбей өттіңіз. Сол себепті жаңағы Чоколайфтың сертификатына ие болдыңыз. Сіз қуанышыңызға. Студиямызда қонақта болған сән саласында қызмет атқарып келе жатқан жандар Наргиз және Данияр. Ал осы бағдарламаны жүргізген Нұрхан Қадырбаев, Бауыржан Сатов және мен Майя Веронская. Сау сәлеметті келсей, құрметті достар. Бүгінгі күндеріңіз сәтті, жалпы тәтті болсын дейміз. Сау болыңыздар, достар. Сау сәлеметте болыңыздар.